Қостанай облысы Заречный орта мектебінің бірінші ә сынып оқушысы Қуанышбай Інжу Бекетқызы. Абайдың 31-ші сөзі. Естіген нәрсені ұмытпастыққа төрт түрлі себеп бар. Әуелі көкірегі байлаулы, берік болмақ керек. Екінші, сол нәрсені естігенде я көргенде ғибрәтлену керек, көңілденіп, тұшынып, ынтамен ұғу керек. Үшінші, сол нәрсені ішіңнен бірнеше уақыт қайтарып, ойланып, көңілге бекіту керек. Төртінші, ой кеселді нәрселерден қашық болу керек. Егер кез болып қалса, салынбау керек. Ой кеселдері: уайымсыз салғырттық, ойыншы күлкішілдік, я бір қайғыға салыну, я бір нәрсеге құмарлық пайда болу секілді. Бұл төрт нәрсе күллі ақыл мен ғылымды тоздыратұғын нәрселер.